саламатсыздар ма, урматтуу студенттер. Бүгүнкү дарс сабагыбыздын такырыбы класстар менен сандар такырыбын жалгастырып атабыз. Жоспар боюнча карастырылып аткан суроолор ички класстар, жасырындык класстар. Адисти сипаттоо сигнатура менен адистенесинен турат. Адис сигнатурасы өз кезегинде натиже типин адис атоого одан кийинки аргументтер тизмин билдиретин тилдик сөздөн турат. Аргументтер тилинен ажыратылат. Ар аргумент үчүн аргументтин расмий атоо алдын ала анын типи көрсөтүлөт. Адистенеси фигуралык жакшыларга жабылат жана адис кызметин аныктайтын коддон турат. Жагы адистер мен ретинде карапайым эмес силтемелүү типтердин мээнин кайтаруу мүмкүн. Эгер адис натыйжеси кайтармаса, тип идентификатор ретинде болуп тилдик сөздүктөр көрсөтүлөт. Адисти кабарлоо синтаксиси тип натыйже адис атоо жакшанышчы аргументтер жана фигуралык жакшанышчы адистенеси орун басады. Адистин кайтаратын мээни ретурн нускоолугунан кийин көрсөтүлөт. Башкача айтканда ретурн нускоолугун орундоо адистин аяктауына келсе, бул өрнөк мааны адис натыйжеси ретинде оролот. Арине реттерин сколгунан кийин көрсөтүлгөн тип адис сигнатурасындагы натыйже типинен сайкес келүү керек. Атап өтүү керек, адис сигнатурасы башка да типтик сөздөрдөн туруу мүмкүн, бирок бул тууралуу кийинирээк сөз болмок. Осуган дейин караштырылган багдарламалар бир класстан турду. Далдыраак айтсак, баардык бул багдарламалар бир класстан турду. Бул класты башкы бир адис сипаттана ала. Мейн багдарламасынын башкы адиси. Мейн негизги адистен турат. Класстын байлыкчы багдарламанын негизги класс деп атасак. Негизги класста мурун эч кандай өзгөрүштөрдүн кошумча адистер кабарланган эмес. Нысан адетте бириктирилген эки кезеңде курулат. Биринчи кезеңде нысан айнымалы немесе нысан айнымалысы кабарланат расмий түрдө. Бул нысан атоо. Техникалык көз караш тургусунан нысандык айнымалы мээни ретинде нысан мекен жайынан турат. Экинчи кезең нысанга жады бөлүгүнөн турат. Нысандык айнымалы куруу синтаксиси базалык тип айнымалысын кабарлоодон аз эрекшеленет. Айнымалылар типи ретинде нысан курулатын класс атап көрсөтүлөт. Нысан куруу эмне турат? Анын көмөгүмен орундалат. Одан кийин бос дөңгөлөк жакша менен класс атоо көрсөтүлөт. Шын мээнинде бул эрежеде аргументтер бар конструктор көрсөтүлөт. Осылайша нысан куруу синтаксиси келесидей: класс атоо, анан кийин нысан атоо, нысан айнымалы, нысан атоо теңдүү класс атоонун жады бөлүгү. Адетте бул эки команданы бириктирип класс атоо, нысан атоо, класс атоо деп жазууга болот. Эки өрүс менен адистен турат классты кабарлоо. Мисалы келтирилген класс май класс дабл x int m void z дабл z int n x тең z m тең n класс май класс атауына ээ болот жана эки өрүстөн дабл типинин x типи жана int типинин m өрүсүнөн турат. Сонун z атаулу адистен турат. Адис натыйже кайтармайт, сондуктан адис сигнатурасын кайтарылат. Натыйже типи ретинде void типтик сөз көрсөтүлгөн. Адисте эки аргумент, бирөө дабыл типи жана экинчиси int типти, ал башка аргумент мээни ретинде x өрүсүнө тагайындалат. Экинчиси m өрүсүнүн мээнин аныктайт. Классты сипаттоо нысандар курууга келмейт. Башкача айтканда, классты сипаттайтын код бул натыйжесинде нысандар курууга болатынын курууга болатынын кабарлайтын шаблон. Берилген жагдайда май классынын нысан куруу командалары келесидей болушу мүмкүн. Май класс оңчу нысандык айнымалы, оңчу теңдүү класс май класс нысанын куруу немесе яны осуну бириктирип жазууга болот. Соңку жагдайда эки команда бириктирилген нысандык айнымалыны кабарлоо командасы менен нысан куруу командасы. Жогоруда айтылгандай, Java багдарлама бир нече класстан туруу мүмкүн. Класстарды ар түрдүү файлдарды сипаттоого болот, бирок ар класс тең бир файлда сипатталуу керек. C++ тилинде багдарламаларды айткандай үчүн тагы да бир эскертүү кететин жайт: багдарламалардын бул түрүнө караганда Java-да адисти сипаттоо менен аны иске ашыруу үчүн класс эмеси бирге орнолошуу керек. Класстын баардык нысандары бирыңгай шаблон боюнча курулатындыктан алардын өрүсү менен адис жыйындары да бирдей. Эгер багдарламада бир класстын бир нече нысандары колдонулса,
Айнысан өрісі немесе әдіс шақырғанын ажырата білдірек. Тек әдіспен өрісі атты бойынша мұны әніптай алмайыз. Java-да басқа объекті бақытылан программалы өтілдерінде де нүктелік деп аталатын синтаксис қолданылады. Оның негізгі идеясы нысан өрісіне немесе әдісіне жүгіну кезінде алдымен осы нысан атауы көрсетіледі, кейін нүкте тұрады және содан кейін өріс немесе әдіс аты қойылады. Класстың қарапайым мүшелерінің қатар статикалық түрі де болады. Әдетте бұл өрістер деп аталынады. Класстың статикалық мүшесін құру үшін нысан құру міндетті емес. Ішкі класс бұл басқа класс ішінде хабарланған класс. Бұл жағдайды класс өрісі ретінде басқа класс нысанын қолданумен шатастыруға болмайды. Мұнда класс денесінің код шеңберінде ішкі деп аталатын басқа классты сипаттауға болады. Ішкі класс хабарланған класс сыртқы деп аталады. Негізінде ішкі класс статикалық болуы мүмкін, бірақ бұл класстар тәжірибеде сирек қолданылады. Сондықтан біз оларды қарастырмаймыз, тек статикалық емес ішкі класстармен шектелеміз. Ішкі класс бірқатар ерекшеліктерге ие болады. Біріншіден, ішкі класс мүшелері тек ішкі класс шегінде қолжетімді және сыртқы класста қолжетімді. Екіншіден, ішкі класста сыртқы класс мүшелерін тікелей жүгінуге болады. Жоғарыда айтылғандай, new операторының көмегімен нысанды құру кезінде қайта құрылған нысанға сілтеме орналады. Бұл сілтемені айнымалы мәні ретінде тағайындау міндеттеме және бұл жағдай тамашалығы болып табылады. Мұндай жағдайларда жасырын нысан қойылады. Басқаша айтқанда нысан бар, ал осы нысанға сілтемеден тұратын айнымалы жоқ. Тәжірибелі көзқарас тұрғысынан мұндай мүмкіндік күмәнді болып табылады, бірақ алғашқы көзқарас қана. Шын мәнінде жасырын нысандар жиі қолданылады, әдетте класстың жалғыз нысаны бір рет қолданылатын жағдайында. Конструктор ерекшеліктеріне келетін болсақ, конструктор кез келген класста болады. Ол жазылмағанның өзінде Java компилятор келісілген шартын конструкторды өзі құрады, бірақ ол суперкласс конструкторын шақырудан басқа ешқандай әрекет орындай алмайды. Жады мүмкіндігінше бөлініп, өрістер бос келгеннен кейін, бірақ құрылатын объект қолданылғанға дейін класс көшірмесін құру кезінде конструктор автоматты түрде орындалады. Конструктор ешқандай мен қайтармайды, сондықтан оның сипаттамасында өз сөз жазылмайды, бірақ паблик, протектік немесе прайвет тәріш модификаторын бірін белгілеуге болады. Конструктор әдісі емес, ол класс мүшесі болып та табылмайды, сондықтан оның мұрагерлігіне немесе ішкі класста қайта анықтауға болмайды. Конструктор денесі мына түрде басталуы мүмкін. Суперкласс конструкторларының бірін шақыру кезінде мұнда жақшада параметрлерінің супер сөз жазылады. Сол класстың басқа конструкторын шақыру кезінде мұнда жақшада параметрлер мен зис сөз жазылады. Егер суперконструктордың басында көрсетілмесе, онда алдымен аргументсіз суперкласс конструкторы орындалады, содан кейін оларды жариялауда көрсетілген мәндері бар өрістерді инициализациясы орындалады, одан кейін ғана конструкторда жазылғандар орындалады. Қалған барлық жағдайларда конструкторды қарапайым әдіс деп есептеуге болады. Мұнда кез келген оператор жазылуы болады. Бір класста бірнеше конструкторлар болуы мүмкін. Оларда класс атымен сәйкес келетін бірдей аттар болатын болса, онда олар параметрлер типімен немесе санымен ерекшеленуі керек. Сілтемелі мәліметтер типі, сілтемелі мәліметтер типінің мәні Java JVM жадысындағы қандай да бір объектінің сілтемесі немесе нөлі болуы мүмкін. Класстың жалпы формасы класс аты type 1 экземпляр айнымалысы, тағы сол type 1 экземпляр айнымалысы, type 1 тәсіл атауы, параметрлі түрін тәсіл денесі. Төменде қарапайым студ классы келтірілген, бұл класстың үш экземпляры экземпляр айнымалысы бар, бірақ әзірше ешқандай тәсіл жоқ. Класс студ WFO, WLATM, WFO шоғыдай тұрғанда класс бұл жаңа мәліметтер типі. Біздің мысалымыздағы мәліметтер типінің аты студ. Класс хабарламасы тек шаблон құрастырады. Нақты объект құрастыру үшін new операторын қолданамыз. Студ объектісін құрастырады. Яғни бірінші жағдайда студ тең студ 1 тең new студ. Студ класстың әр объектісі осы класс айнымалыларының көшірмелерінен тұратын болады. Айнымалыларға қол жеткізу үшін нүкте операциясын қолданамыз. Бір класстың бірнеше объектісі болуы мүмкін, бірақ әр объектіде осы класс айнымалысының өз көшірмесі болады. Бір объект айнымалыларының көшірмесі басқа объект айнымалыларының көшірмесіне ешқандай әсер етпейді. Объект хабарлау студ классының объектілерін хабарлау үшін біз студ 1
тең үстү жолу колдонду. Бул оператор төмөндөгү эки кадамга буруу жасалган болот. Яны биринчиден объектине объектке силтемени кабалоо, суд объектисине жаадан орун бөлүү. Яны бул жагдайда студ бир жолу орундалгандан кийин студ бир анимациясын ойноо, экинчи жолу орундалгандан кийин гана студ бирди студ классынын объекти ретинде колдонууга болот. Тәсіл құрастыру, тәсілді хабарлаудың жалпы формасы, тайп тәсілін атап, параметрлік қызымы, тәсіл несі. Сонымен бүгін класс және нысандар атты тақырыбымызды аяқтаймыз. Бүгін қарастырылған сұрақтарымыз яғни ішкі класстар, жасыл класстар, конструкторлер қарастырған болатынбыз. Назарларыңызға рахмет.